Қоғамда қалыптасқан таптаурын әдеттерді өзгерту ең күрделі мәселе. Әсіресе ол әдеттер күнделікті тұрмыс-тіршілікте қажетті сұраныста болса. Бұл мәселенің бергі жағы әлеуметтің дамуын шегеріп, жегі құрыптай ішінен шертетін осындай кесірлі амалдар адамдардың санасына сіңіп, үйреншікті әдетке айналып кетсе, адамдар бір-бірін қате қадам жасағанда ескертуден, жамандықтан тыюдан бас тартып жатса, мәселенің ушыққаны деген сөз. Әр бір қоғамның өміріне қауіп төндіретін осындай жаулардың бірі сыбайлас жемқорлық. Сондықтан да хатшыдан әкімге дейін, ұстаздан министрге дейін тәуелсіз мемлекетіміздің әр бір азаматы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жүргізуге атсалысуы тиіс. Жемқорға қамқор болма. Ел игілігі үшін өз таңдауыңды жаса.